Президент Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық құрылтайдың 3-ші отырысында насыбай таратушыларға жазаны қатаңдату туралы тапсырма берген еді. Осыдан кейін тәртіп сақшылары рейд жүргізуді жиілетті. Әсіресе Астанада қызу тексеріс басталды. Полиция қызметкерлері сауда орындары мен базарларды сүзіп шықты. Рейдтің алғашқы күнінде 100-ден астам заң бұзушылық анықтадық деп отыр. Ұзынұрғасы 500-ден астам сауда орнын тінтіп шыққан екен. Сөйтіп жүріп насыбай дайындайтын жасырын цех танытыған. Ол жақта құны 10 миллион теңгеден асатын өнімді тәркілеген. Одан бөлек үйінде 2 тоннан насыбай сақтаған бір адамды ұстапты. Дәрігерлер бұл өнімді қолдану денсаулыққа зиян деп отыр. Қатерлі ісікке шалдықтырады немесе туберкулез болуыңыз әбден мүмкін дейді. 15-ші наурыз Атырау қаласы ұлттық құрылтай. Мұнда ұлтты ұйыстыратын негізгі мәселелер талқыланады. Мемлекет басшысы биылғы отырыста жас пен жасымыздың миын улаған насыбай мәселесін қозғады. Президент зияны жетіп артылатын өнімді тұтыну мәдениетсіздік деп баға берді. Қазір 21-ші ғасыр жоғары технология мен жасанды интеллекті қарқынды дамыған заман. Ал біздің азаматтарымыз аузына насыбай салып, қақырып түкіріп жүреді. Бұл не деген масқара енді? Осы жағымсыз қылықты ата дәстүрі санайды. Шын мәнінде бұл барып тұрған мәдениетсіздік. Оны тоқтату қажет. Жалпы насыбай өндіріп, оны таратқаны үшін заң жүзінде белгіленген жауапкершілік тым төмен. Қазір осыған қатысты заңдарға түзету енгізу мәселесі қарастырылып жатыр. Онда вейп қана емес, насыбай таратқаны үшін де қылмыстық жауапкершілікке тарту көзделген. Бұл қадам насыбайға толық тыйым салуға мүмкіндік береді. Мәжіліс депутаты Жарқынбек Амантайұлы да зиянды өнімді жасөспірімдер пайдаланып жүргенін айтып, дабыл қақты. Халық қалаулысы депутаттық сауалда насыбайдың құрамын жіктеп берді. Оның айтуынша, онда химиялық заттар әк, сексеуіл, арша, тобылғы ағаштарының күлі болады екен. Уытын арттыру үшін тауықтың саңғыры түйенің тезегі де қосылатын көрінеді. Тіпті құрамында есірткі мен психотропты заттардың да бар екені анықталған. 4-5 сынып оқушыларының еш кедергісіз насыбай атып жүргенін көріп, еріксіз дабыл қағуға, үндеу тастауға мәжбүрміз. Заңда шектеу қойылғанына қарамастан, бұл зиянды зат сауда орындарында, базарлар мен дүкендерде бала деп, жас деп қарамай еркін сатылуда. Бағасы да қол жетімді, ал зияны шаш етектен. Оның үстінде бүгінде формасын өзгеріп, кәдімгі шайқалтадағы шай секілді қапталып, шақшаланып, түрлендіріліп ұсынуда. Жевательный табак, снюс, шайба деген атаулармен таралуда. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше елімізде насыбайға көбіне Ақтөбе мен Түркістан облысының тұрғындары әуестенеді. Зиянды өнімге 25-ке дейінгі жастар құмартады. Насыбайды 15 жастан асқан 179 мың қазақстандық пайдаланған. Дәрігерлер қара қошқылдың зияны шаш етектен екенін айтады. Ол ауыз қуысынан бастап, өңеш, асқазан және ішектерді улайды. Соңы қатерлі ісікке әкеп соғады дейді мамандар. Бүгінгі күнде дәлел бар. Жаңа әйел адамдарда жатыр мойнының обырына келетін жағдай, жатырдың обырына жаңағы аналық бездерге әсер ететіні барлығы дәлелденген. Жаңағы ауыз қуысының ерінің рагы өте жиі кездеседі. Ары қарай ол қан арқылы бауырға, басқалай мүшелерге зардабын әкеледі деп толық айтуға болады. Елімізде қазір насыбайға қарсы рейдтік шаралар жүріп жатыр. Алғашқы күнде-ақ Елорда базарларынан тонналаған насыбай тәркіленді. Алмай қойыңдаршы енді, бір кезде ескертіңдер, ескертті, бұл жөн мен алып кетемін. Тәртіп сақшылары насыбай саудасын қыздырып тұрған зейнеткердің айналайын көкем деген жылы сөзіне қарамады. Қораптың ішіне жасырып қойған иісі қолқан алатын өнімді полицей көлігіне тие бастады. 70-ден асқан кейуананың затын тәркілеп қана қоймай, айыппұл салды. Шөбересінің сырқатын айтып шырылдаған ол 45 мың теңге төледі. Мен шөбетін абайдан алдырып, өзім жегеміз ғой. Тәртіп сақшылар насыбай сататындарды көп іздеген жоқ. Олар көтерме бағамен беретіндердің қоймасына тура тартты. Тауарды дайындап отырған саудагердің де қап-қап өнімін көлікке артты. Айына бір қап, екі қап алдырғам. Бастаған мен төрт айын. Заңсыз үшіне енді тоқтатқан мысын. Қазір бұнда бір мешек, екі мешек тұр. 55-60 келеді. Рейд жұмыстары кезінде Байқоңыр ауданындағы сатушылардан 2 тонна 850 келі насыбай алынды. Республикалық банда өтіп жатқан насыбай профилактикалық іс шарасы кезінде Астана қаласы полиция департаментінің Байқоңыр аудандық
Üçaskılık polisler inspektörlerinin Aslan Kayıza Omar Oğuz köşesinde oranlaşan iki üyün içinde Nasvay anıktaldı. Nasvay'ın jalpı kölemi bir tonadan asıp Nasvay tarifleyenip Kazakstan Respublikası'nın Akimşilik Kutluşu Kodeksinin 196 barının Nasvay üyesine Akimşilik Kaptamatı Kokurumu. Елімізде шегілмейтін темекі өнімдерін сату бойынша 700 факт анықталды. Ал астаналық полицейлер 5 ауданнан құны 20 миллион теңгеден асатын 140 мың пакет насвай тәркілеп, мамандандырылған машинада жойды. Елімізде 18 наурыздан бастап насвай мен вейпке қарсы рейд жұмыстары жүргізілуде. Тексеру жұмыстары басталғалы елордадағы сатушылардан 4 тонна насвай алынды. Тәркіленген зиянды зат дәл қазір мына пеште өртеліп жатыр. Зиянды өнімнің көзін жоюға елордалық белсенді жастар атсалысты. Олар насыбайға көбіне жасөспірімдер әуестенетіндіктен оған қарсы акция ұйымдастыруды көздеген. Мақсат зиянды әдеттен бойды аулақ ұстауға үндеу, жастарды дұрыс жолға бағыттау. Данная акция принимает участие активно. Шараға тиісті сала мамандарымен бірге белсенді жастармен еріктілер атсалысуда. Тек Астана қаласының емес, басқа өңірлердің жастарын бізге қосылуға және салауатты өмір салтын насихаттауға шақырамыз. Насвайға қарсы күрес шарасына үкіметтік емес ұйымның өкілдері де қолдау білдіруде. Қоғам белсенділері заңды қатайту ұлттың дені сау болуына көмектесет дейді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша олар зерттеу жүргізген 2022 жылы біздің елімізде 9.18 жасөспірімдер осы вейп, насвай пайдаланады екен. Бұл деген өте зиян денсаулыққа, бұл сұраққа еліміздің президенті Қасым Жомарт Кемелұлының өзі де көңіл бөліп отыр. Біреу білсе, біреу білмес, насыбайға тыйым 2015 жылы салынған. Бірақ сол уақыттан бері базарлар мен дүкен сөрелерінде ашықтан ашық сатылып келді. 10 жыл бұрын нүктесі қойылған заң енді күшейді. Динара Жақсыбайқызы, Бауыржан Жолдыбалин, Олег Федоров, Сараптаймыз.